Ақтаудағы халықаралық әуежайда ұшақ өртенді. Кеше кешкі сағат 7-лер шамасында Скат әуе компаниясына тиесілі ұшақ Астанадан келіп қонғаннан кейін салонынан өрт шыққан. Бұл сәтте жолаушылар әуе кемесінен шығып жүктер түсіріліп үлгерген. Техникалық тексеріс жүргізіліп жатқан екен. Сондықтан зардап шеккендер жоқ деген ақпарат тарап жатыр. Қызыл жалын жарты сағат ішінде ауыздықталды. 80 шаршы метр аумақты шарпыған. Ғаламторда тараған куәгерлердің бейресми ақпаратына сәйкес, техникалық тексеріс кезінде баллон жарылған. Дегенмен апаттың себептері туралы ресми мәліметтер әлі шыққан жоқ, қазір тексеріс жүргізіліп жатыр.